қаңтар-ақпанда жалпы ішкі өнімнің өсуі 3,3% құрады. Бұл көрсеткіш құрылыс, өнеркәсіп және сауда көлемдерінің ұлғаюымен қамтамасыз етілді. Негізгі капиталға салынған инвестициялар 11,6%-ке өсті. Жылдық инфляция 6%-ті құрап, нысаналы дәліздің шек арасында қалыптасты. Қаңтар-ақпанда экономиканың базалық салаларында 10 серпін сақталды, құрылыста өсу 11,9%, байланыста 10,7%, өнеркәсіпте 5,8%, саудада 3,6%, ауыл шаруашылығында 2,2% деңгейінде болды. Қаңтарда сыртқы сауда айналымы 6,7 миллиард долларға жетті, экспорт көлемі 4,3 миллиард долларды, ал импорт 2,4 миллиард долларды құрады. Сауда балансының 10 сальдасы 1,9 миллиард доллар мөлшерінде қамтамасыз етілді. Өнеркәсіптің өсу қарқыны 5,8% құрады. Бұл ретте өндеу секторы кен өндіруге қарағанда 2 есе жоғары қарқынмен өсті. 8 өңірде өнеркәсіп көлемдері 5,9%-тен 8,3% аралығында өсті.